Ассаламағалейкум рахматуллахи ва баракату, құрметті мұсылман бауырлар. Кеше мынау біздің блогерлер жайлы айтқан видеомызды қырқып тарқатқан екен. Соған біраз блогер қыздар видео шығарып жауап беріп жатыр екен. Сол кісілерге кішкене түсіндіре кетсек деген едік. Айналайын, қатындарай, бәрібір қатындықтарын жасайды ғой. Сол видеоны шап-шап етіп, видео шығарып, жауап бермей тұрып, соның қырқылып салынған видео екеніне бастарыңыз жетпеді ме? Мынау не дегісі келді екен деп сол толық видеоны қарап шықсаңыздар, негізі түсінер едіңіздер ғой. Сонда бұлай жауап бермесеңіздер ше, бәлкім. Ол жерде біз не айтқымыз келген еді толық видеосында. Мынау блогер әйелдер анау денесін жарнамалап, жалаңаштанып, іш киіміне дейін көрсетіп, көкірегін көрсетіп, жалаңаш билеп жүрген қыздар, соларға айтқан ек, анау керек десең, орамал тағып алып, билеп сұлулығын бүкіл желіге салып жүрген қыздар. Мына еркектерге айтқан ек, әй еркектер, бұндай блогерлерді қатын қылмаңдар. Бұлар қатын боп жарытпайды. Ол сенің қатының боп қойныңда жатқаны мен, ол ана жақта оның анау жалаңаш денелері мыңдаған еркектің көз құрты болып, арманы боп жүрген жоқ па? Намысын қалай көтереді? Ол видеоның бәрін қалай құртасың? Және мынау Құдайдың құдіреті, жап жас әйел қыз балалары төсек қатынасы жайлы ақыл айтып видео тарқатып жатыр. Е, айналайындар ай, соншалықты жаңағы опыт жинау үшін қанша еркекпен болдыңдар өз? Ауыр болса да. Біздің апаларымыз сол тренингтерге қатыспай-ақ, сол әдістерді біреуден оқып сабақ алмай-ақ, 10-15 баладан туған еді ғой. Бұл төсек қатынас жайлы ақыл айтып жүрген әйелдер қайтып қатын болады олар. Міне осы жайлы айтқан едік қой біз. Және жауап беріп жатқан әйелдер, сол блогерлер не дейді? Біз блогер болсақ та, қатын болып жарытпайды дейсіз. Біз блогер болсақ та, келін болып, 2-3 баладан туып жатырмыз. Сен сөздің мәнісін дұрыс түсінбедің бе? Мен байға тиіп, бала туа алмайсың деген жоқпын. Қатын болып жарытпайсың дедім. Өйткені қазақта керемет сөз бар, ауру қалса да әдет қалмайды дейді. Қасқырды қанша бақсаң да, орманға қарап ұлиды дейді. Бұл денесін, тәнін интернетке жалаңаштап салып тастаған әйелдер, қыз балдары күйеуге шыққаннан кейін осы нәрсесін қоя алады деп ойлайсыздар ма? Қойғанда олар сол желідегі тарап кеткен видеоларын қалай өшіреді? Кішкене сөздің мәнісіне бармайсыздар ма? Енді сол видео шығарып, мынау ақыл айтып жатқан қарындастарымызға айтар едік. Мен блогерліктің жемісі деп айтамыз ба? Біріншіден, міне, сіздерді де бір аналар тәрбиеледі ғой. Бір жердің келініміз дейсіздер, бірақ желіге шығып еркектерге ақыл айтып отырсыздар, бірақ бастарыңызда орамал жоқта, ең болмаса сол кезде тағып алуға бір жапырақ шүберек бастарыңызға табылмады ма? Сіздердің аналарыңыз, әжелеріңіз келін болған кезінде олар бастарынан орамалдарын тастамаған, ата ененің бөтен адамдардың алдында олар орамалын басынан тастамаған еді. Амына жалаңбас шығып ақыл айту, бұл солардың тәрбиесі ме? Жоқ, Европадан келді ме бұл? Және біздің қазақта қараңыз, әйел адам еш уақытта еркектің төсінен шауып ақыл айтпаған олай. Біздің аналарымыз
өзіне 20 жас кішкентай еркектің алдын кесті, еркектің алдын кескен қатын оңбайды деген аналарымыздың тәрбиесі қайда қалды? Немесе, мен өзім сондай апаларды көрдім, еркектің киімін басқан қатын оңбайды дегенше, еркекті құрметтеген, олар төсінен шауып, еркекке ақыл айтпаған олар. Және осы мына қарындастарымыздың бірі ғой, енді өзі де біледі ғой кім екенін. Сол ақыл айтып отырып, әкеңнің ауы, әкеңнің ауы дейді. Мен айтар едім, бұл қайдан келген өнер? Қазақтың қызы ер адамға ақыл айтып отырып, бүкіл желіде, бүкіл елге сөз айтып отырып, боқ ауыз сөз айтқанын. Біз еркекпіз енді, біз боқтасақ, біз еркекпіз де, бірақ әйел адамның боқтағаны желіде отырып, бұл қалай болды? Бұл да сол блогерліктің жемісі шығар. Жақында бір кино шыққан еді ғой. Таптым ау сені деген. Бұл барып бір көріп, күлкіге қарық болғаның болмаса, қазаққа өнеге аларлық еш нәрсе жоқ. Қазақтың салт дәстүріне тура келмейді бұл кино. Өйткені қараңызшы, еркек тұр, әйелі төбелесіп, бет аузы қан жоса боп. Еркегі тұр, әйелі разбор шешіп жатыр. Ауыр болса да айтайын, со кинода бар нәрсе, әйелі еркекке айтып жатыр. Отыр мотоциклге, жетіп алып, кинода дәл солай айтады, жетіп алып, көтін айырайық дейді. Кешіріңіздер, бұл ауыр сөз болса да енді кинода бар нәрсені айтып жатырмын. Біздің қазақтың әйелдері осындай ма еді? Ертең енді әкеңнің ауы бір жеріңді айран деп сол кісі де видео шығарып жүрмесе дұрыс болар еді. Сол біз имамдар, мына ер адамдар біз насихат айтамыз. Әйтеуір Алла Тағала бізге бұйырған нәрселер бар. Мына нәрсе жасауға болады, мынау нәрсе жасауға болмайды деген. Біз оны өлгенше айтып өтеміз. Ол біздің мойнымыздағы қарызымыз, парызымыз. Ал біз енді білеміз ғой, иман келтіреміз. Ертең қияметте мұсылмандар бірін-бірінің жағасына жармасады екен. Әсіресе имамдарға, сен неге ескертпедің деп. Сол сіздер ертең қияметте жағамызға жармаспасын деп біз имамдар өлгіп, шапшаң шауып ал, бары сол, қалай бар солай айтып, өлгенше айтып өтеміз. Мен осы блогер қыздарға өлгенімше осы нәрсені айтып өтем. Әй, жарым жалаңаш билеп, өзінің төсін, құйрығын көрсетіп, іш киімін көрсетіп, бүкіл жұртқа денесін көрсетіп, лайк үшін бүкіл сұлулығын құрбан қылып жүрген қыздар, сендер қатын болып жарытпайсыңдар. Ал мынау қайырымдылықпен айналысып жүрген қыздар, қарындастарым, сіздер, мен сіздерге ақыл айту үшін, насихат айту үшін, сіздер менің туған қарындасым, немесе бір руласым, жаныс болуларыңыз шарт емес. Қазақтың қыздарының бәрі менің әпкем, немесе қарындасым. Біз айтып өтеміз, нау қайырымдылықпен айналысып жүрген қыздар, енді сіздерге айтайын. Бізге ақталып, бізді алдауларыңыз мүмкін, бірақ Алланың алдына барған кезде олай ақтала алмайсыздар. Алла Тағала ешбір аятта айтқан жоқ, әй қыздар, қайырымдылық жасасаңдар, адамдарға жақсылық жасап жатсаңдар, әуреттеріңді ашып жүре беріңдер, мен сендерден разы болдым деген аят жоқ ондай. Қайда барсаң онда бар, әуретің жабық болу керек. Әуретіңді жабуын керек. Ал енді әурет деген шегара қай жерден қай жерге дейін, қай жер әуретке жатады, қай жер әуретке жатпайды, оны өздеріңіз сыйлайтын, сөзіне сенетін имамдардан сұрап алыңыздар. Сөйтіңізді шын мұсылман болсаңыз, одан да осыған әрекет жасаңыз. Сөзімнің соңында айтарым, егерде менің әйелім шашын жалбыратып жалаңбас шықпай-ақ орамалмен шығып,
бір еркекке интернетте ақыл айтып салғыласып жатса бар ғой, мен айтар едім: ей қатын, аузыңды жап, димедролыңды іш та барып ұйықтап ал, демал, деп айтар едім ше, еркекке ақыл айтпас ең деп. Міне осы. Ал енді қырқып-қырқып тарқатыңыздар енді. Сөйтіп сол қырқылған видеоға мынау ақылы тазыған әйелдер жарысып ақыл айтыңыздар. Біздің бұл айтып жатқанымыздың бәрі, кейде біз имамдар күлдіріп айтамыз, кейде жылатып айтамыз, кейде жұмсақ айтамыз, жеңіл айтамыз, кейде күйінгеннен қатты да айтамыз. Бірақ бұның бәрі, мен әйелдердің дұшпаны емеспін, жауы емеспін, жәніміз ашығаннан кейін айтамыз. Енді анау жаңа қыз қарындасымыз айтып жатыр, Құдайдың қолын ұстап тұрғандай сөйлейсіңдер деп. Біз болашақта не болатынын білмейміз қарындасым, бірақ бізге Алла Тағала Құранды түсірген, болашақта не болатынын айтып, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жіберген: мына нәрсені жасасаңдар арттарың жақсылық болады, мына нәрсені жасасаңдар арттарың қасірет болады, деп бізге ескерткен Құран бар, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сөздері бар. Біз сонымен айтамыз, егер де әуретің ашық, адамдардың көз құрты болып жүрсең, барар жерің жақсылық емес. Қайырымдылық жаса, дұрыс, Алла разы болсын, бірақ бірінші сен мұсылман екеніңді ұмытпа. Осы айтқымыз келетіні. Алла разы болсын, Алла Тағала әр қайсымызға шынайы мұсылман болуды және бірін бірімізге шынайы жәніміз ашыған эгоист мұсылмандардан емес, шынайы мұсылмандардан болуымыз нәсіп етсін. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Қайырлы күн, қалайсыздар, амансыздар ма? Жаңағы өткен сториста салған видеоны көрдім да, арқам қозып, тілім аузыма сыймай бір нәрсе дегім келіп тұр да. Өйткені сөз иесін табады деп бірге айту ол бар, бірақ көпке топырақ шашу деген ол бар да. Мен ол кісіні танимын. Анда айдан түскендей болмай-ақ қойшы, аспаннан түскендей кім ол деп та. Танимын, тыңдайтынмын, бірақ былай жақын таныс емес бізді. Мен айтайын дегенім, осы отырып алып та, мейлі кім бол, имам бол, басқа бол, отырып алып өзі Құдай емес, Құдайдан былай емес адамның әңгімесін айту деген. Қалай жалпы? Мен 10,000 емес, 200,000 подписчигі бар блогер қыз боп байға тидім. 3 балам бар. Әжептеуір қатын болып отырмын бір үйдің түтінін дүзу түтетіп. Мынау мейлі уағыз болсын, мейлі сөз болсын, көпшіліктің алдында айтсаң да, я болмаса жеке өзіне айтсаң да, Абай атамыз айтқандай, тілге жеңіл, жүрекке жылы тию керек. 10 күнәнің 9-ы тілден екенін шілеймен имамдарға айтпайтын шығар менде. Менің ашуым келетіні көпке топырақ шашуда. Бізде елдің алдында әжептеуір блогерміз деп жүрміз, құрсын. Қатын болмай, әр еркектің артында жүрген түгіміз жоқ. Баламызды туып, блогерлігімізді жасап, ешкімнің ала жібін аттамай. Біз қазақ 100-ге бөліндік, 300-ге. 40 рулы қазақпыз деп, ойбай деп, қарға тамыр қазақпыз деп 40 руға бөліндік. Одан қаса ойбай орамалды қыздар, ойбай намазхандар деп өзім періште санаба болған бөліндік. Енді әкесінің аузы отырайық енді имамдар мен блогерлер болып бөлініп. Не әңгіме ананың? Менің түсінбейтінім, адамның тағдыры мақұл, туылғанда, бесікте жатқанда, шыр етіп, дүниесін ашқан, тіпті құрсақта мейлі мынау маңдайына жазылып қойсын. Бірақ оны Алладан басқа ешкім білмейді ғой. Қазір блогер болып мейлі жүрсін, иә, ол ертең қатын болмайтынына қандай сенімділікпен айтасыңдар? Неге сүйеніп айтасыңдар? Құдайдың қолын ұстап тұрған адам сияқты. Жоқ, вообще осы кейбір имамдар, мен көпірек, мен тілімнің тікенегі бар екен, айыр құлаш тілмен көпке топырақ шашпаймын. Сөз иесін тапсын. Надайыл, мына уағыздарың яғып қатын қалаштың етегінен аспай қалды. Қазақта мақал бар: ит еркек дейді, итке иіт дейді. Осы мақалға мен мүлде қосылмайтынмын, өйткені ол еркектің ішінде менің атам бар, әкем бар, ағам бар, бауырым бар, балам бар, менің күйеуім бар.
ақылесі дұрыс еркектер бар, олар санасыздар деп мен ол мақалға қимайтынмын. Сол мақалды мен мүлде көп жерде оқысам да, сол мақалды естісем де мен көп жерде келіспейтінмін. Ей, саналы еркектер бар, әркімнің санасына байланысты деп. Соны тікелей әйел көрсе немне қозып кете беретін хайуан бедіңдер, санасы жоқ. Ие болыңдар, өздерің көздеріңе ие болыңдар. Саналы түрде ойланыңдар, өздерің екі бұттарың арасындағы ие болыңдар. Әкесінің аузы немне енді қызымыздың бәрін еркекпен бірге өмір сүріп жатырмыз деп үйімізге тығып ұстаймыз ба? Тығып-тығып қызды қырық үйден тыю, анадан тыю, мынадан тыю деп тыйып біткен шығасыңдар уже. Қазір о замандан өттік ау. Қазір қызға дұрыс білім беру, дұрыс таңдау жасауды, өзін қорғануды үйренетін заман. Ешектің де еркегі бар. Айыпқа бұйырмаңдар айналайындар. Қазақта сөз бар, мені кісі дегенді кісі деймін, мені кісі демегенді дамбалымның іші деймін. Мен блогер қызбын, мен блогер әйелмін. Маған осындай менің агородым осылай тасартылып, менің тарапыма осындай әңгіме айтып жатыр ма? Осындай менің тарапыма әңгіме айтылып жатыр ма? Таяқтың екі ұшы бар дейді. Пышақты алдымен өзіңе сұқ дейді, ауырмаса өзгеге сұқ дейді. Итің жаман десе намыстанатын қазақпыз. Ешқандай блогер қыз ана айтып жатқан адамның біразе бір нанын тартып алған жоқ шығар. Дұрыс, мақұл, қолдайын. Ұрпағыңды тәрбиелеймін десең, ұлыңды тәрбиеле, ұлтыңды тәрбиелеймін десең, қызыңды тәрбиеле деп. Бірақ не до такой степени қыздарға деген анандай бір не десем болады? Жек көрінішпен, иә? Алмаңдар ондай қыздарды деп. Мысалы да, біреудің алдына шығып кеп, біреудің тағдырын көріп келгендей. Оған шығасыңдар қыздың бәрін отырғызып, таптап, оранатын, орап. Өліп атыр ғой соңғысы. 365 күн бір жылда болса, тура сонда статистикада отбасылық өмірде әйелдер өледі екен. Бәріміздің мынау қуыс кеудемізде өр көкірегіміз бар. Басымыздан сөз асырғымыз келмейді, не үшін асыру керек біз? Мысалы да, дұрыс ол кісі де бұл сөзімді менің естіп, намыстанар, бірақ өзіңнің қызыңмен жасар қыздан әңгіме естігін келмей ма? Аузыңдағы сөзің дұрыстау. Блогер қыздарды деп жаппай емес сөз иесін табады. Иә? Айта біл, айтатын жерде қайта біл дейді. Барлық блогерге топырақ шашпай, қазір сондай қыздар бар. Вот сондайлардан аулақ болу керек. Ер кісілер алданбау керек деп алданып отқандар шамалы. Не бір еркектерің жүр ғой сайқы мазақ болып. Мысалы да, жылы-жылы сөйлесең, жылан ініннен шығады дейді. Қатты-қатты сөйлесең, мұсылман діннен шығады дейді. Түске дейін исламның 68 тармағының қайсысында, түстен кейін қайсысында жүргенімізді білмей жүрміз қазір өзіміз айналайындар.